Референдумда халық жақтап дауыс берсе, ата заңдағы 7-ші бөлімнің атауы соттар және сот төрелігі. Прокуратура адам құқықтар жөндегі уәкіл деп өзгереді. Қолданыстағы редакцияда аталған бөлім соттар және сот төрелігі деп аталады. 78-ші баптағы кеңеске сөзі сотқа деп өзгертіледі. 82-ші баптың 4-ші және 5-ші тармақтарына енгізілетін өзгерістерге сәйкес жоғарғы сот кеңесінің төрағасы сенаттың келісімен президент тағайындайды. Сонымен қатар жоғарғы сот кеңесінің мәртебесі құрамын жасақтау және жұмысын ұйымдастыру заңмен белгіленеді. Конституцияға енгізілетін өзгерістердің тағы бірі прокуратураның құзыреті. Ұйымдастырылуы мен қызмет тәртібі конституциялық заңмен айқындалады. Қолданыстағы редакцияда заңмен белгіленеді деп жазылған бұл 83-ші баптың 4-ші тармағына енгізілетін өзгеріс.